кінәсі жәбірленушілердің куәгерлерінің айғақтарымен, тергеу әрекеттерінің хаттамаларымен және мамандардың қорытындыларымен дәлелденген болатын. Прокурор сотта әрқайсына 4 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасын тағайындауды сұрады. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 227 бабының 2-ші бөлігі санкциясы 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан шектеу не сол мерзімге бас бостандығынан айыру түріндегі жазасын көздейді. Бұл ауыр қылмыс. Қылмыспен келтірген ірі залал өтелмеді. Осыған байланысты сот бас бостандығынан айыру түріндегі жазаны әділ деп санады.